Өте оңай әрі тез дайындалатын пончиктің рецептімен бөлісемін. Пончикті жасап бастайық. Барлық керек затты описание бөліміне қалдырдым. Бізге керегі жылы су, жылы сүт, майонез және де ерітілген сары май. Мен 72% сары майды қолдандым. Дәміне қарай тұз, 2 жұмыртқа қостым. Және де қант, барлығын араластырып, ашытқы, менде ашытқы осындай кептірілген ашытқы. Барлығын осылай араластырып, ұн саламыз. Ұнымды алдын ала електен өткізіп қойдым. Електен өткізілген ұн әдемі көтеріледі. Осылай біз қамыр елейміз. Мінекей біздің қамырымыз шықты. Бетін пищевой пленкамен жауып, жылы жерге қоямыз. Яғни ашығанша. Мен 1,5 сағатқа қойдым. Мінекей менің қамырым ашыды әдемі болып. Мен сіздерге кішкене бөлігін жайып көрсетейін. Қолымды және барлық жерлерді майладым. Мінекей оқтаумен әдемілеп жаямыз. Мен жұқа етіп жайдым. Себебі маған жұқа жайылғаны ұнайды пончиктердің. Осылай формасын шығарып алдық. Сіздерде осындай жасайтын форма болмаса, кесе немесе бокал қолдансаңыздар болады. Осылай етіп әдемілеп, барлығын формасын шығарып алып, бетін пищевой пленкамен жауамыз. Кішкене 10-15 минуттан кейін барып пісіреміз. Қызып тұрған отқа пісіріп аламыз. Мінекей мен алдын ала жауып қойғандарымды қызып қойған отқа пісірдім. 2 жағы қызарғанша пісіреміз. Мен кейде асығыс кезінде беттерін жаппай-ақ сразу формасын шығарып болғаннан кейін пісіре бастаймын. Бірақ ол кезде де өте әдемі осылай болып шығады. Мінекей пісіргендерім, пісіп жатқандары, глазурға, яғни шоколад пен май. Мені шоколадты мен ертіп алдым. Буда ертіп алдым, немесе микроволновкада ертіп алсаңыздар болады. Осылай батырып, әдемілеп бетіне жағамыз. Осылай барлығын істейміз. Енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша неше түрлі сәндесеңіздер болады. Осылай шоколад бетіне жақсаңыздар болады. Осылай ертіп. Міне менде осындай магазиннен алған осындай тәттілер. Балапандарым осындайларды ұнатады. Сондықтан мен осындай севемін. Бұның бетіне жаңғақ сепсеңіздер болады. Кокос ұнтағын сепсеңіздер болады. Өте әдемі шығады. Міне барлығына осылай әдемілеп сеуіп шығамыз. Шоколад кеппей тұрып сеуеміз бұларды. Екінші түрі осылай қаптаушаға шоколадты құйып алып, осылай сеуіп шықсақ та болады. Бұл да бір түрі. Міне осылай әдемілеп. Мінекей барлығын әдемілеп болды. Бұлардың бетіне де солай септім. Мінекей бізде дайын пончиктеріміз өте әдемі көрінеді. Көріп тұрғандарыңыздай.
мінекей бөлгенде де арасы жабысып піспей қалған емес, өте әдемі болып піскен. Ұнаса лайк басып маған тіркеліңіздер.